Кел абай. Кешіріңіз, көруге бола ма? Сау болыңыз. Шақырған екенсіз, не мәселе? Сен, Перизат, біздің мектебімізде психолог мамандығымен жұмыс жасайсың, да? Я психолог. Мен осып сенің психолог мамандығыңды керек емес деп шештім мен. Сенің кабинетіңе әлі бірде бір оқушы бармапты. Ешқандай оқушымен жұмыс жасамағансың. Біздің мектебімізде қаншама оқушылардың тәрбиесі, тәртібі бұзылып жатыр. Сондықтан біз босқа айлық төлеп жұмыс жасамайтын қызметкерге бізге ондай керек емес. Біз соны болсын, өзің басқа жұмыс қарайсың, өзің көр енді, Перизат. Бірақ сен бұл мамандыққа сай емесің, жұмыс жасай алмайсың, Перизат. Олай ойламаңыз, өйткені бұл мектепке психолог мамандығы міндетті түрде керек. Мен барлығын ретке келтіремін, тек кішкене уақыт берсеңіз болды. Жұмыс жасауға қанша уақыт керек саған? Бір апта. Бір апта берсеңіз, мен барлығын ретке келтіріп беремін. Тұл, не істесем екен, а? Бір апта деп бекер айтып қойдым ба? Міне, қазір тегі уақытын шешеміз. Кім төлді тұнын? Онда бұлайықлай, кер жағы түсе тамақты сен аласын, сан жағы түсе тамақты мен аламын, әкел мен лақтырамын. Е, ондай болмайды ғой, қаты лақташ. Шешеріңіз, апай. Ей, балалар, сендер не істеп отырсыңдар? Тыйым ойнап отырсыңдар ма? Тиме ойнауы болмайды деген нәрсе жоқ қой, апай. Сен, бала, неге бірден агрессия көрсетіп тұрсың? Түсінбедік. Жүріндерші кабинетте. Жүр, барек қызық болсын. Бізде де психолог жұмыс жасайды екен ғой. Не, екі жердегін айтсайш? Төрт. Ал үшінші? Алты. Дәрет сауаққа кірсейік. Міне, қара, мына жерге 15-ті 15-ке қосқанда 30 болады. Үнжу, мен саған айтып отырмын ғой? Я, енді ол жерде басқа ешкім жоқ қой. Онда сен неге мені тыңдамай отырсың? Тыңдап отырмын ғой. Үнжу, сен маған назар аударып отырған жоқсың. Мен сен үшін мына жерде қанша уақытымды құртып отырмын ғой? Сен неге маған ұрсасың? Сен өзің соған жеткізіп отырсың. Мен сені мамамға айтып беремін, ол сосын саған екі қояды. Жарайды, кешір. Бірақ сен мен тыңда, иә? Қара, мына жерге 56 мен 4-ті қосқанда 60 болады. Ал 67 мен 3-ті қосқанда 70 болады. Ал 49 мен 1-ді қосқанда 50 болады. Саламатсыздар ма, балалар? Саламатсыз ба? Отырамыз. Апай, бұл кім? Бүгін біздің сыныпқа жаңадан оқушы келді. Есімі Асал. Асал, сен екінші парта отыр ғой. Менің жаным бос, есті что? Жалғыз отырмайтын шығарсың? Тарт қолыңды. Тартпасам ше? Ай, тарт қолыңды. Тынышталамыз. Асал, сен бұрынғы мектепте үздік оқушы болған едің, е? Иә. Онда неге мектеп ауыстырдың? Біз жаңадан үй алдық, сол үшін жақын мектеп таңдадым. Үздік оқушы болған әрине жақсы. Балалар дәптерлерін де ашамыз. Балалар, мына тестті орындаңдар. Қарап көріңдерші, өте қызық. Туу, апай, осында сабақты тапсырмалар бере береді. Сіз бізге тұнсық силасаңызшы, психолог емесіз ба? Я, мен психологпын. Бірақ сендердің қалай орындайтындарыңды, қандай бала екендеріңді мен білуім керек. Бұлайша да айтып береміз ғой? Көп сөйлемей орында. Сүйікті түсің қандай дейді? Қыздардың анкетасын толтырып жатқан сияқтымыз. Сол ғой, сұрақтар бір түрлі. Ертең жындыханға апарып тастамаса болды. Тынышталамыз. Оқушылар бұл өте маңызды. Сендердің ойларыңды білуім керек. Қарандар. Апай, психолог бізге емес, сізге керек сияқты ғой. Көп сөйлемейміз. Ту, естедің? Өй,
Қандай қопалай? Ой, жинаңдаш бәр. Сендерге сөз дарымайды екен ғой. Болды. Барыңдар. Бар. Шығыңдар тез. Келмеңдер енді. Не істесем болады? Шаршатты ғой мен, шаршатты. Ей, жай ма сендікі? Жай? Істеп тұрсың? Кезекте тұрмын? Е, тұрып тұпет етпеш, не кезең алып қоясың дейім. Сатып алып бердің кезекті? Сен не кісі болып тұрсың, а? Сыныпта кім атаман екен білесің ба? Білмейім, бірақ точно сен емес екен біліп тұрмын. Не болды? Қорқып қалдың ба? Әттен қысың ғой, әйтпесе мұрын бет қылар едім. Сылтауын қара, қорқатын болсаң қорқам десейші. Сылтау емес. Мен кезегім келді. Көрсетемін мен саған. Ана пирожын бересің. Бастық мен жұмыстан шығарайын деп жатыр. Ой, бастық айта береді. Не болып қалды? Ой, осы жолы серьезно сияқты. Мектепке психолог керек емес дейді. Мен керек екенін дәлелдеуім керек. Менен не көмек саған? Көмек сол класстағы оқушылардың тізімін берсең болды. Бірақ тез-тез бере аласың, бұл өтініш. Ой, жарайды, қаз. Журналды ашайын, жазыл. А, жарайды. Тұтама ере көрінген жоқ қой. Соны айтам, көп кішкентай болып алып, өмірден түңіліп кетіпсің. Кетіңдер шөкеуің не ұрматымен. Бүгін бәрі агрессияға той болған. Ана психологқа біз емес, осындай да апа өге қой. Ачо, бізді мектепте психолог жұмыс жасай ма не? Я өзім бірінші рет көрдік қой. Сен басшы сол апайға соңғы кезде көп не ұшау жа. Айтпақшы, қазір мектептің алдында тегін дәмді тамақ таратып жатыр. Қош, Алинұр кеттік. Тошына тамақ беріп жатыр ма? Иә, жаңа көрдім ғой. Сен өзің жоқ жүрсің, а? Сен өзің аралашы бірінші. Мектепке жаңадан келдің ғой, мектеп таныстырайын десем. Сен немене өтірік батырып жүрсің, а? Жігітті құрметке өт білмейсің. Еу, не болады анақта? Білмеймін. Давай, Дәулет, аяма! Қыздан жүрмейсің ба? Давай, Дәулет! Дәулет, аяма! Деп! Деп, ой! Құтпай, Дәулет! Ой, не істеп алсыңдар? Берге, тоқтат бір. Не бассыздық бұл, а? Дәулет, не істеп жатсың сен? Қыз балаға қол көтеруге бола ма, Дәулет? Өзі ғой бастағам. Төртеуің жүріңдер кабинетке. Бірақ біз, сырақ біз тоқтат, жүр кабинетке, алдыма түс. Сәлем, супер көрермен. Енді біз Қазақстанның әр қаласында кино түсірудеміз. Және сол киноға сен де түсе аласың. Киноға түсу үшін ата-анаңыз мына WhatsApp-қа хабарласын. Біздің кинода кездескенше. Әзіре, сабағыңды орындап берші. Мен саған сол есептедім бәрін түсіндірдім ғой. Орындап берші. Інжу, сен мен шашаттың. Керек па өзің орындап ал. Мен міндеттемесім саған орындап беруге. Інжу не болып қалды? Әзіре маған тиісті. Сен кішкентайларға әлім жетік жасайтын боласың ба? Жоқ, апай, ол мен оған ештеңе істеген жоқпын. Сен бұзылыпсың. Мен саған тапсырып жүрсем, ұялмайсың ба? Апай, мен оған ештеңе істемедім. Рас айтам, ол өзіме өзі жылап қалды ғой. Өтіріп, ол мені ұрғанысын жыладым. Жүрсем, директор қалып барамыз. Сендер мектепте бокс ұйымдастырасыңдар. Мектеп сендерге спорт алаңы емес. Мектеп сендерге білім алаңы орда. Күштеріңіз жинамай жүр ма? Күштеріңіз жинамаса, сен білген бастырайық. Жоқ, ағай, керек емес. Тоқтап, сендерге ешкім сұрақ қойған жоқ. Керек, керек емес деген мен шешем. Сен не үшін келдің? Сен істеген тамаққа үлгермей алдың ба? Айзере, саған не жоқ? Сенде не мәселе? Мен негізі ештеңе істемедім. Менің еш кінәм жоқ. Бұл жерде бәрінің нәрсесі жоқ, өздерің ойынша. Сен не білдірдің? Мен екінші сынып оқушысы, Інжуге сабақ беремін.
ауы мені мүлі тыңдамайды. Сондықтан мен оған ұрыстым. Ауы мені Айдан апайға ұрды деп өтірік айтты. Кішкентай балалар өтірік айтпайды. Сен оны ұрғансың, ол солай айтуға мәжбүр болған. Ағай, қалай рас? Негізі психологиялық тұрғыдан сіздің айтқаныңыз өте дұрыс. Қазір балалар телефонның кесірінен өте ашушаң болып кеткен, агрессияға толып кеткен. Сондықтан да міндетті түрде шара қолдануымыз қажет. Ал сіз неге олармен бұрыннан жұмыс жасамағансыз? Ух, шаршаттың сендер мені. Жарайды, бүгінгі жиналыс аяқталды. Нәтижесін күтемін сізден. Істегендерің барлығы бұзықтық айтыл. Апай мен Рашидтан үнжіман жала жапты ғой. Ал біз Аян екеуміз мүлде төбелеске қатысқан жоқпыз. Біреу бізге мектептің алдында тегін тамақтарға жатыр деді, сол үшін барғанбыз. Ал сен екеуің не дейсіңдер? Дәулет, саған не жоқ? Ал сен Асал, олмен төбелесіп, ұялмайсың ба? Өзі ғой кеп маған бірінші, атаманың кім екен білесің ба деп кісі боп тұрған. Ей, сен өзің ғой асқалы тұрған. Құлыштарыңды, сендер жаңа ғана директордың алдына шыққандан ұмыт қалдыңдар ма? Қысқасы, ертең менің кабинетіме келесіңдер. Апай! Сенің сабақ оқитыңды білем, сенің биге баратыныңды білем, сенің тренировкаға, ал сен соның қасында жүретініңді білем. Сен вообще сөйлемей қой. Егер де ертең келмейтін болсаңдар, ата-аналарыңмен бірге жиналыс өткізем. Түсіндіңдер ме? Атамды алдамауың керек еді. Нең бар еді, мақтанып. Қош болды. Кеттік. Қане балалар, қолымызды алға қоямыз. Қиналмаймыз, шаршамаймыз, қанеке. Жарайсыңдар, көзімізді жұмамыз. Ой, кетпен жүземіз қазір. Дәулет, қайдағын айтпа. Қане, көзімізді жұмамыз. Көз алдымызға мұхитты елестетеміз. Жарайсыңдар, толқынның дыбысы естіліп жатыр. Апай, бұның бізге түкке қажеті жоқ. Ал маған қызық болып жатыр. Е, қуылмаш. Несі қызық? Апай, мен қосымшаға баруым керек. Оның үстіне өнжеуі сабақ беремін. Маған документтер бер жерем деген, соны апай апыруым керек. Ай, апай, мен ішім ауырып тұршы. Әжетханаға барып келейінші. Ай, бұй, апай басып, қарт алып тұр. Медбулға барып келейінші. Апай, мен аяймен бірге. Сен ешқандай жұмысың жоқ. Жұлда аян құлап қалса қатесіз. Ой, жоқ дедің ба саған? Отыр. Тоқта. Әзірі-әзірі болмаған сабақ өтпейсің ба? Саған сабақ өткеннен пайда жоқ. Не олды ашуылсың ғой, директор кеші қатты ұрысым әлде. Үнжесе кішкәрді болға бәне екенсін, кетшінен қамайымды ашытпай. Үнжу, жамашы, мен сен не жегін келет бәрін әперемін. Шын ба? Иә, кеттік. Өтірікші. Не дейсің? Ас болсын ағалар. Рахмет. Сендер бұл жерден есеп тұрсыңдар. А, біз ба? Біз қой бағып жүрміз. Көп тұрсың ғой. Әдей сөйсіңдер ек. Медпунтқа баратын адамдар едіңдер ғой. Біздің дәріміз білесің ба? Біздің дәріміз тамақ қой.
жиналып қалыппыз ғой. Шүкір, мына тамақтан айтам да, өте дәмді екен. Сол ғой, сабақтан қашқанымыз жақсы болды. Иә, ат души тамақтанатын болдық қой. Сол ғой, психология сабақ бізге не керегі бар? Директор аға қайда жүр, қайда қарап жүр, шығарып тастамай ма? Мә, вообще ұнамайды маған ол сабақ бар ғой. Сәлеметсіз бе, апай? Сәлеметсің бе? Бүгіндікке мен бірінші рет көріп тұрсың ба? Неге маған өтірік айтасыңдар? Бізге Медбике апай тамақтан деді, сол үшін бардық, шын айтам. Тағы қандай сылтау айтасың? Мен перезагрузка болып келген соң тамақтанайын дегенім ғой, ал мына асалып білмедім енді. Так, доғар. Балалар, сендердің кесірлеріңнен мен жұмыстан шығамын, білесіңдер ме? Қазір тамақтанып болғаннан кейін кабинетке барасыңдар. Бармайтын болсаңдар, басқаша сөйлесеміз. Түсінікті ме? Түсінікті ме деймін? Иә. Түу, адал фене тамақ ішкізбеді ғой. Ертең барамыз ба енді? Бізде басқа амал жоқ. Апай, сонда не істейміз? Қараңдар, балалар. Осындай керемет табиғатта медитация жасайтын боламыз. Ол қалай сонда? Былай, қараңдар. Терең тыныс аламыз, оң аяғымызды көтереміз де, сол аяққа қоямыз. Тепе-теңдікті сақтаймыз қане, қолымызды көтереміз. Туу, апай мына ұят қой. Мен жасай алмайым, бір түрлі қой. Дуырдағы балдар көсеп пазор болам, апай. Ешқандай пазор емес. Қане, қайталаңдар. Аха, жарайсың, Айзере. Жарайсың, Асал. Апай, болды, шашадың мен. Біздің мамада жасатады осылай күн сайын. Сіз тете қойыңызшы. Ешқандай ұят емес. Айналадағы адамдарға назар аудармаңдар дедім ғой. Қалай назар аудармайсың? Бәрі күліп кетіп жүр ғой. Той, көп сөйлей бермеңдерші өтініш. Жарайды онда. Былай жасаймыз. Басқа тәсіл қолданамыз. Барлығымыз бірге қаланы аралайтын боламыз. Ой, апай, онсыз да білеміз қаланы. Қаланы білетініңді мен де білем. Бірақ барлығын бірге қыдырмағансыңдар ғой. Мынау тұлға емес, өтірік атамын. Тағы жегің келіп тұр ма? Жоқ, балалар қателеспеңдер. Әр қайсың жеке тұлғасыңдар. Білесіңдер ме? Сендер Алланың ерекше жаратылысысыңдар. Айтпақшы, мынандай нәрсе. Қаланы аралаған кезде ештеңе жемейсіңдер және де ішпейсіңдер. Ол қалай сонда? Уайымдамаңдар, балалар. Бұл тапсырма, мен өзім көмектесетін болам. Так, жиналайық, қане. Кесетін жеріміз точно осы жер ма? Иә, осы жер ғой. Қанама қыздар? Әлі жоқ қой. Соны айтам, осы қыз қауымы үнемі кешіп келеді. Иә, сол ғой, осы еркектер қауымы үнемі ерте келеді. Ал қыздар қауымы болса кешігіп келеді ғой. Осы ерте келе еркектердің арманы болады еді ғой. Ана кім? Інжу, Айзере, Асал ма? Телешкасымен келе жатыр ғой. Бұны неге алып шықтың? Сенен сұрамайтын шығармын. Енді қалған кішкентаймен бірге қыдыру еді. Өсіп қалдым ба не, Дәулет? Атаманға да сөз қайтарады екен ғой. Бопты. Жігіттер, біздің арман орындалмайды, короче. Жол жіберейік, кеттік қыздар. Айзере, шаршадым. Онда мына жерге отырайық. Айзере, шөлдедім. Бәріміз шөлдедік. Бірақ бізге суышуға болмайды. Інжуге болады. Не үшін оған болады? Ол психологқа бармайды ғой. Бізбен бірге жүрме, демек біздің ережеге бағынады. Аян тос айтады. Олай жасайтын болсаң, несіңді алып шықтың бізбен бірге? Есіңдер неге оған ұрсасыңдар, тілдеріңді тәртіп сөйлеңдер. Сен қыз көп кішкентай болып алып, Аян ұрыспа оған. Болды, қойыңдаршы. Дауласқаннан шөлден қаңбайды. Одан да біз Асал екеуміз барып су алып келейік. Неге мен? Енді екеуміз үлкенбіз ғой. Жарайды, сендер осына отырыңдар.
қалдық. Балалар да қуанып қалатын болды. Не болды? Маған ғашық болып қалдың ба? Фу, қайда айтпаш? Білмеймін ғой. Мен красавицаның магазинге барған кеп қалды ғой. Көп сөйлемеші, а. Апай, шошыттыңыз ғой? Яп жүрсіңдер. Бір түрлі сұрақтар қоясыздар, су алып келе жатырмыз ғой. Біз өзіміз ақшасын төлеп алдық. Мен сендерге айттым. Қаланы аралайсыңдар, бірақ ештеңе жеп ішуге болмайды дедім. Неге болмайды? Сіз қызықсыз, балаларды шөліп қысып бізді күтіп отыр. Ережеге бағыну керек, білесіңдер ме? Қызықсыз, бізді шөлден өтірейін деп пе едіңіз? Жоқ. Болмайды дегеннен кейін, болмайды. Апай қуа ма? Қайдан ғана осы идея қатыстық екен? Қаны, бірдеңе десеңдер. Су алдыңдар ма өзі? Негізі алғанбыз су. Енді ол қайда? Перезді апай көріп қойып, алып қойды суымызды. Апай қуа ма, бізді аямай ма сонда? Ереже, бұндай қатал деп ойламаппын. Саламатсыңдар ма балалар? Саламатсыңдар. Көңілкелерің жоқ қой? Біз шөлде отырмыз, үйге қате кетсек болмайды. Шөлде отырсыңдар ма? Онда мен сендерге арнайы суым. Сабақтарыңа барыңдар ертерек балалар. Осы жеткілейін, бірақшы қыздар ішсін. Әкел, бірінші жүрсін, ол кішкентай. Әкел, мен ішем. Сен басың істей ма? Қуатың ба, бізде шөлдеп күтіп тұрмыз ғой. Түріне де қазымапсың ғой. Ой, бұ, сендер шөлдеп тұрендер ма? Мә, кешіндер, білмеппін ғой. Ақмақсың ғой сен. Рахмет сізге көп-көп. Оқасы жоқ. Бірақ танысаны болса, неге өзіңіз апарып бермес? Маған болмайды. Өйткені ол суды мен өзім тартып алып едім. А? Не үшін? Олар менің оқушыларым. Араларында сәл пәл араздық бар. Мен оларды қалайда достастыруым керек. Түсінікті. Бірақ балаларды сумен қатты қинағаныңыз болмапты. Жарайды. Рахмет. Сау болыңыз. Оқасы жоқ. Сау болыңыз. Шөлдеп кеттім. Айта бермеші олай. Біз шөлдеп отырмыз. Айтпа, осыздай су болғанда ғой, а? Сен қалай ұяма айтып отырсың, а? Шөлдеп отырмын ғой енді. Сен ғой судың бәрін бізге қалдырмай тауып қойған. Соны айтамыншы, шөлдерін де қояды ғой. Осы сендер неге ұрса бересіңдер, а? Соны айтам, біз олай ұрыспаймыз, тіпті. Сендер вообще сөйлемеңдер, шәрем, а? Біз неге сөйлемейді екенбіз? Жігітке сөз қайтаруға болмайды. Сендер ма жігіт? Онда жігітке тән бір қылықтарың жоқ, а? Қалайсың? Қойындас болды. Тыныш қана өзің мектебімде оқи беруің керек еді. Біз сен қинадық па? Өзің ғой келген. Сендермен жүргеннен пайда жоқ. Мен де кеттім онда. Жоқ, енді өзіміз компьютер ойнайық. Мен не істеймін енді, қалай қайтамын неге? Қайда кетті? Білмеймін. Біз де сенің артыңша кетіп қалғанбыз. Ойын алаңдарында емес пе? Аян мен Айнұр қайда? Не оны таптыңдар ма? Барлық жерге қарап шықтыңдар ма? Мен барынша қарап шықтым. Үйіне кетіп қалмапты ма? Айдын апай хабар басып сұрады ғой, соған қарағанда үйіне бармаған. Бәріне өзің кінәлісің. Иә, сен алып шықпағанда жоғалмас еді. Ақыры алып шыққан соң қарамайсың ба? Аян, Айнұр, оған неге ұрсасыңдар? Ол әдейі тастап кеткен жоқ қой, ақыры алып шыққан соң қарамайсыңдар ма? Бұлай сөз саласы тұрғанша інжу табылып кетпейді. Оданша бөлініңіз дейік. Онда мен ойын алаңдарын тағы қарап шығайын. Онда Айнұр екеумізді орды қарап шығайық. Онда асыл екеуміз көше бойын қарап келейік. Кеттік. Қалайсың құрбым? Жақсың ба? Рахмет, жақсы. Өзің де қалай? Шаршамадың ба? Жоқ, шаршаған жоқпын. Негізі осы жұмыста мен ләззат аламын ғой. Айтпақшы, Айдана,
Мен саған негізі өтінішпен келіп отыр едім. Иә, қандай өтініш, айта бер. Сенің балаларың қазір маған келіп жүр ғой, білесің ба? Солардың бағаларын шамалы көтермелеп қоясың ба? Жай ма, сен үшін оларға баға сұрап жатырсың? Енді оларды білем мен, алдыңғы 90-да барлығы 5-пен шыққан. Бірақ қазір уақыт өте аз болып тұр. Бір жағынан психологиялық тұрғыдан мен оларды тәрбиелеп жатырмын ғой. Кішкене мотивация болсын деп едім. Мен оланып көрейін, иә. Рахмет саған. Жақсы болды ғой. Шай-шай. Інжу! Інжу! Айдан апай бірсе мен өлтіреді ғой. Арқасында көреш. Алло, Аян. Қайдасың? Інжуді көрмедің ба? Таппай жатырмын. Бағанағы жерге келейікші. Алинор, қайдасың? Мен үзіп жоғалдым. Таппай жатырмын. Бағанаға жерге жинайықшы. Аха, дәрет. Жүді өздеп атым, бұл үшіне жимайды ғой. Уф, кеттік. Үнжі, үнжі. Қайда кету мүмкін бұл қыз? Өзімізден қалып кете салымыз келеді. Бұда бәрі жақсы деп ойлайым. Жасып ап зейік табылады. Алаңдағы бәрін адамдардан сұрап шықтым, еш қайсысы білмейді. Білдеді орын бәрін қарап шықтық. Көшеден де жоқ па? Азай болды, жылама бәрі жасы болады. Әлақ табылады, біз ол өз мойнымызға аламыз. Әне, Інжу! Інжу! Тағы да елесет көр жатсын ба? Жоқ, бұл шын Інжу! Інжу! Інжу, қайда? Іздеген жеріміз жоқ қой? Қайда жүрсің? Үнжесе қайда жүрсің? Бізде іздемеген жеріміз жоқ қой? Балалар, бұл сендерге сабақ болсын. Егер де бұл іс болмаған кезде сендер достық пен жауапкершілікті білмейтін дедіңдер ғой? Апай бақ бол, артық болы. Ешқандай да артық емес. Егер де сендердің бастарыңа бұндай іс түспегенде, білмейтін де едіңдер. Енді маған келесіңдер ма? Апай, менің уақытым. Барамыз, апай, барамыз. Тоқтасаңдаршы, апай, мен қанша уақытым болмаса да айтқым келгенім, мен сізге келемін деген ғой. Жарайсың, балам. Мен сендерді міндетті түрде күтетін болам. Солай ма, Інжу? Білесің бе, біз апайдан кешірім сұрауымыз керек. Білесің.
иә осы ұлым дұрыс. Жігіттерге айтайық, жүр. Жүр. 11, 12, 13, 14. Жігіттер, Айзеренің айтатын сөзі бар. Жігіттер. Жоқ қолды. Жігіттер, біз апайдан кешірім сұрамыз керек сияқты. Иә, дұрыс айтасың. Ол кісін өтте қапты ренжітіп қойдым. Онда мен гүл алайын. Не тұрыс, кеттік. Иә, кір. Ой, Дәулет. Аян, Алинұр. Айзере, Асал, мен сендерді келмейді деп ойлап едім. Апай, біз енді жиі-жиі келіп тұрамыз, бірақ жақсы себеппен. Сіз бізге көп нәрсе еттіңіз. Сіз болмағанда біз әлі де ұрсып жүрер едік. Рахмет сендерге. Иә, онда бүгінгі сабағымызды бастаймыз ба? Иә. Отырыңдар. Балалар, бүгін ерекше тақырып өтеміз. Қалай дейсіңдер ме? Мені кешірші деген. Ол қалайсың ба? Қалай болғанда сендер бір-бірлермен достастыңдар, иә? Иә. Бірақ кешірім сұраған жоқсыңдар ғой. Сондықтан да бүгін міндетті түрде бір-бірімізден кешірім сұрауымыз қажет. Қане, кім бірінші бастайды? Айзе басасын, апай. Жарайды. Мен Алинұр мен Аяннан кешірім сұрағым келеді. Себебі мен оларды үнемі жақтырмай, ұрсып жүретін едім. Олар маған қиын сәтте көмектесті. Мені кешіріңдер. Жарайсың. Біз де Айзеден кешірім сұрағымыз келеді. Үнемі оның ашуына тиіп, мазақ болып жүреміз. Ал мен Асалдан кешірім сұрағым келеді. Сені қонақ жалықпен күтудің орнына ерекше беріппін. Сен де мені кешір. Мен келесі алып сенімен салғыласып жүріппін. Жарайсыңдар. Ал Аян, сен демей тұрсың ғой. Кімнен кешірім сұрағың келеді? Апай, мен сізден кешірім сұрағым келеді. Не үшін? Біз сізге Айнұр екеумізді алғаш рет келгенде қалам саптарымызды құлатып едік қой, сол үшін. Ой. Айтпақшы, бұл сізге. Ой, қандай керемет. Аян, рахмет сендерге. Келдіңдерші қане. Жандарым су. Әрдайым келіп тұрыңдар, иә? Иә. Иә, енді бірінші рет мектеп бітіретін болдық. Иә. Енді біз каникулға шығамыз ғой. Ой, Үнжі тұр ғой. Үнжі, не істеп тұрсың? Мұны сендерді шықпай ма десем. Ұзақ күтіп қалдың ба? Жоға, үй тапсырмасын, ондай дейінші уақыт еді бітіп кетті. Өзің орындадың ба? Иә. Жарайсың. Ал, достар, бүгін не жоспар? Үйге барып ұйықтаймын мен, ұйқы қысып жатыр. Менде күшті жаңалығым бар. Қандай жаңалық? Мен сендерді үйге шақырайын деп едім. Не үшін? Мен енді жаңадан келдім ғой. Жақынырақ танысайық дегендей, анам сендерге арнап дастархан жаймақшы. Біз енді туған емес туысқандармыз ғой. Онда міндетті түрде барамыз. Кеттік онда. Кеттік онда. Сәлем, супер көрермен. Енді біз Қазақстанның әр қаласында кино түсірудеміз. Және сол киноға сен де түсе аласың. Киноға түсу үшін ата-анаңыз мына WhatsApp-қа хабарласын. Біздің кинода кездескенше.